Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымыз 2 сынып математика сабағы. Менің сабағым көруден алдын каналға тіркеліп лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Менің каналымда 2 және 3 сыныпқа арналған математика және қазақ тілі пәндері жүргізіледі. Бүгінгі сабағымыз 95-ші сабақ. Көбейту мен бөлудің белгісіз компоненттерін табуға берілген есептер. Бірінші есеп. Есепті шығар. Әжем немерелеріне арнап көрпешелер тікті. Ол күніне 4 көрпешеден тігіп 6 күнде бітірді дейді. Әжем неше көрпеше тікті дейді. Оның мысал мәселенің шарты күніне 4 көрпе, күні 6 күн тіккен және барлығы қанша? Шешуі 4-ті 6-ға көбейтеміз, 24 болады. Жауабы әжем 24 көрпеше тікті 6 күнде. Осылай жазып қойасыздар балалар. Келесі есебіміз дәл осы есепке ұқсас. Кер есеп. Әжем күніне 4 көрпешеден тігіп, бірнеше күнде 24 көрпеше дайындайды. Әжем осы көрпешелерді неше күнде тігіп бітірді дейді. Шарты күніне 4 көрпешеден, барлығы 24 көрпеше, сонда неше күнде дайындағанын табуымыз керек. Шешуі 24 бөлінген 4 тең 6 болады. Жауабы әжем көрпешелерді 6 күнде тігіп бітірді. Дәл осылай келесі есептің бұл кер есеп болады. Тағы да дәл осыған ұқсас есеп, үшінші есеп. Бұл да кер есеп болып табылады. Бірінші есепке есепті шығар. Әжем 24 көрпешені күніне бірнешеуден тігіп 6 күнде бітірді. Әжем күніне неше көрпеше тікті? Бір, екінші, үшінші есептер өзара кер есептер болып саналады балалар. Бір-біріне ұқсас және кер есептер. Шарты барлығы 24 көрпеше 6 күнде бітірді. Күніне нешеуден? Жауабы шешуі 24 бөлінген 6 тең болады 4. Жауабы күніне әжем 4 көрпеше тікті. Осылай өзара кер есептерді шығарамыз балалар. Келесі есебіміз 4-ші есеп. Себеттің әрбіреуінде 8 орам жіп бар. Себеттердің барлығы неше орам жіп бар? Осы есепке кер есептер құрасы және оларды шығар дейді. Біріншісі себет 3, әр себетте 8, барлығы қанша? Шешуі 3-ті көбейтеміз 8-ге 24. Жауабы барлығы 24. Ал екіншісі сол есепке кер есеп барлығы 24. Бұл жерде барлығы қанша екені анық жазылған. Себетте 3, ал әр себетте қанша екенін табуымыз керек. Шешуі 24-ті 3-ке бөлеміз 8. Әр себетте 8 жіптен бар екен. Ал барлығы 24 деп аламыз. Әр себетте 8, ал енді себеттің санын табуымыз керек. Шешуі 24-ті 8-ге бөлеміз 3 болады. Жауабы 3 себет болады. Келесі есебіміз 5-ші есеп. Амалдардың орындалу реті бойынша өрнектер құр дейді. Олардың мәнін тап. Мысалы, бізге А есепте 28 бөлінген 4 қосу 16 деп алсақ, орындалу тәртібімен жазамыз. Біріншісі 28 бөлінген 4 7 болады. Екіншісі 7-ні 16 қоссақ 23. Ал екінші А тапсырмасында 16 бөлінген жақша ішінде 11 алу 7 тең 4 болады. 11-дан 7-ні аламыз, жақша ішіндегі 4 болады. Екінші өрнегіміз 16-дан 4-ті аламыз, 16-ны 4-ке бөлеміз 4 болады. Енді Б есепте 35 алу 8 көбейту 3 болады, тең 11 болады. 8-ді 3-ке көбейтсек, ең әуелі көбейту кестесін орындаймыз. 24 болады. Ал екіншісіне 35 алу 24, 11 болады. Жауап 11 болады екен. Дәл осылай шығарасыздар балалар. Келесі есебіміз 6-ші есеп. Бұл жерде теңдеулер берілген. Теңдеулерді шешуіміз керек. X көбейту 9 тең 27. X табу үшін 27-ні 9-ға бөлеміз. X тең 3 болады. 3-ті 9-ды көбейтсек 27 болады. 27 тең 27 болады. 24 бөлінген Y тең 3 болады. Y табу үшін 24-ті 3-ке бөлеміз. Y тең 8 болады. 24-ті 8-ге бөлсек 3 болады. Жауап 3 болады. Дәл осылай теңдеулерді тең қылып шығарамыз екі жағын. Келесі есебіміз 7-ші есеп. Есепті шығар. Апам Наурыз мерекесіне арнап қоржындар тоқыды және оларды 4 сөмкеге бөліп салды. Егер әр сөмкеде 9 қоржыннан болса,
Апам барлығы неше қоржын тоқыды. Оны есепке кересеп құрастыр дейді. Осы есепке. Сөмке 4, әр сөмкеде 9 қоржын. Ал қоржын нешеу? Барлығы неше қоржын? Шешуі 4-ті 9 көбейтеміз 36. Жауабы барлығы 36 қоржын екен. Келесі осыған кересеп, сөмке 4, қоржын 36. Ал әр сөмке қанша? Шешуі 36-ны 4-ке бөлеміз 9. Жауабы 9 қоржын болады екен. Келесі есебіміз 8-ші есеп. Кім жылдам деген арналады. Өрнектердің мәнін дұрыс тауып, қазақ халқының бірнеше ою өрнегін біліп ал дейді. Мысалы, бірінші есеп 28 бөлінген 4 қосу 25. Тең 7-25-те қоссақ 32 болады. 32 не деп айтылған? 4 құлақ деген ою екен. Мына бірінші тұрған біздің оюымыз 4 құлақ екен. Ал келесі есепті шығарсақ, оюдың аты шығады. 45 бөлінген 5 қосу 43. Бірінші бөлу амалын орындаймыз. 9 болады. 9-ды 43-ке қоссақ 52. Бұл құс қанаты деген ою екен балалар. Мінекей жасыл. Ал келесі ойы табу үшін 5-ті 7-ге көбейтеміз 35 болады. 35-тен 22-ні алсақ 13 болады. Бұл деген сөз жапырақ екен, көк түстегі жапырақ ою екен. Ал келесі 15 қосу 36 бөлінген 4. 36-ны 4-ке бөлеміз алдымен 9 болады. 15-ке 9 қоссақ 24. 24 деген сөз бұл қызыл ою өрнегіміз. Бұл қаз мойын деген ою екен. Осылай ойдың аттарын тауып алдық балалар. Осымен сабағымыз аяқталды балалар. Келесі сабақтарда кездескенше сау сәлеметте болыңыздар.